үкімет қазақстанның қарашығанақ және қашаған кен орындарының операторларын сотқа береді бұл жайында энергетика министрі алмас адам сатқалиев үкімет дәлізінде тілшілерге берген сұхбатында айтты министрдің айтуынша үкімет бұл компаниялардан 16,5 миллиард доллар өндіріп алмақшы бұған дейін Bloomberg агенттігі қазақстандағы екі кен орын игеріп жатқан компаниялар арбитраж сотында ел үкіметінен талап арыз алғанын хабарлағанді компанияларға санкцияланбаған шығындармен байланысты айып тағылған бұл қарашығанақ пен қашаған кен орындарына қатысты мәселе арыз қашаған үшін 2010 жылдан 2018 жылға дейінгі және қарашығанақ үшін 2010 жылдан 2019 жылға дейінгі кезеңді қамтиды аталған компаниялар екі жобада тендерлік рәсімдерді бұзған сондай ақ қашағандағы мердігерлердің жұмысын толық көлемде орындамаған қазақстан үкіметі өндіруші жобалар бойынша серіктестер келесі көлемдегі шығындарды шегермеуі тиіс екенін мәлімдеген қашаған мұнай газ кен орны бойынша 13 миллиард долларды қарашығанақ мұнай және газы бойынша үш миллиард долларды егер сотта үкімет жеңіске жетсе мемлекет өнімді бөлу туралы келісімнің талаптары бойынша кен орындарынан түсетін кірістердің көбірек бөлігін ала алады да действительно ә, уполномоченный орган c компаниясы үкіметтің уәкілетті органы ретінде қарашығанақ пен қашаған компанияларының үстінен халықаралық төрелікке арыз түсірді маған бұған қатысты пікір айтуға болмайды Жағыз айта бұл талап арыздар халық мүддесі үшін беріліп отыр талаптың сомасы үш жарым және 13 миллиард доллар көлемінде осылайша қазақстан үкіметі аталған компаниялардан 16,5 миллиард долларды өндіріп алмақшы Bloomberg агенттігінің хабарлауынша қазақстан үкіметі мұнайдан көбірек кіріс алуды ғана емес ел экономикасы үшін мұнай кәсіпорындары қолданатын тендерлік жүйелерді өзгертуді көздеп отыр соның ішінде жергілікті компаниялардың кірістерін арттыру мақсаты тұр ал бұған дейін еліміздің экология министрлігі қашаған кен орнын басқаратын норт Caspian Operating Company компаниясынан экологиялық талаптарды бұзғаны үшін айыппұл ретінде 51 миллиард доллар айыппұл талап отырғаны туралы ақпарат тарағанды әселім қалкен ахмедиеяр ілиясов тк қырық екі телеарнасы астанадан